солтүстік Қазақстандағы шағын өзендерде мұз жару жұмыстары жүріп жатыр. Соңғы аптада су тасқынының алдын алуға бағытталған шаралар күшейтілген. Жарлыс, Айыртау және Ғабит Мүсірепов аудандарында 2400 шаршы метрдей аумақты қамтыды. Мұз кептелісінің салдарынан өзен көлдер арнасынан асуы мүмкін. Ал мұз жару әдісі тасқынның алдын алуға септеседі. Мамандар өңірдегі 85 елді мекенді су басуы ықтимал деген болжам жасап отыр. Тасқын қаупі жоғары 42 ауыл бақылауға алынды. Жамбыл облысында есірткі дайындайтын зертхана анықталды. Прокурорлар Байзақ ауданында синтетикалық есірткі дайындап, оны сатумен айналысқан қылмыстық топты құрықтады. Олар мефедрон әзірлеп, 3 ай бойы сатып келген. Тінту кезінде 34 келіде елеткіш зат тәркіленді. Енді күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, 5 жылдан 10 жыл аралығында жаза арқалауы мүмкін. Өңірде соңғы 3 жылда есірткіге қатысты 1500-ға жуық қылмыстық іс тіркелді. Ал оны шамадан тыс пайдаланған 28 адам көз жұмған. Мықты президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет. Мәжілістің жаңа тәсілмен сайлануы мемлекет басшысы ұсынған осы формуланың орындалып жатқанын көрсетеді. Оған қоса парламентте саяси күштердің көп болуынан қамтылатын мәселелердің ауқымы да кеңейеді, дейді сарапшылар. Бұл мәжіліс жан жағынан өте бір қызық мәжіліс болатын болып тұр. Өйткені екі фракцияның арасында бірталай бәсекелестік болады. Сосын бір мандаттық депутаттардың арасында бәсекелестік болады. Алты партия, олар бір-бірімен бәсекелескенде, олар бірталай проблемаларды көтереді. Алматыда бизнес иелерінің қатары артып келеді. Қалалық кәсіпкерлер палатасы берген мәліметке сүйенсек, бүгінде 364 мыңнан астам адам өз ісін дөңгелетіп отыр. Әсіресе шағын және орта бизнеске мықтап көңіл бөлінуде. Өткен жылы осы саланың өкілдерін қолдауға мемлекеттік және өңірлік бағдарламалар шеңберінде 48 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Биылда бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын таппақ. Өйткені мемлекеттің дамуына ықпал ете алатындай жауапкершіліктен қорықпайтын кәсіпкерлердің жаңа толқынын қалыптастыру керек. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев күні кеше парламент палаталарының бірлескен отырысында айтқан еді. Шағын орта бизнес өкілдері мемлекет басшысының бұл пікірімен толықтай келіседі. Олардың айтуынша, кәсіпкерлерді қолдау механизмдерін әлі де жетілдіре түсу керек. Президентіміз нақты дәл айтып отыр. Ел боламыз десек, бірігіп осы кәсіпті көтеру керек біз, өсу керек біз, өну керек біз. Мен қазір шағын ғана кәсіпкермін, маған өсіп өну үшін, жаңа-жаңағы станоктар алу үшін, жұмысшыларымды кеңінен, жақсы жұмысшыларменен жұмыс істеу үшін маған қаражат керек. 2%-мен қаражат берсе екен деймін. Халық сайлаған депутаттарға саяси және әлеуметтік экономикалық өзгерістерді әрі қарай жалғастыруға мүмкіндік беріліп отыр. Халықаралық сарапшылар осылай дейді. Мәскеуде саясаткерлер, дипломаттар мен жетекші ғалымдардың қатысуымен жиын өтті. Кездесуде сарапшылар бұл жолғы сайлау бір жылдың айналасында жүзеге асқан үлкен өзгерістердің маңызды элементі екенін атап өтті. Қазақстанның сайлау жүйесінде соңғы уақытта ірі өзгеріс болды. Бұл сайлау елді басқаруды қайта құру процесінің соңғы межесі. Бірінші референдум, одан кейін президенттік сайлау, енді парламенттік сайлау болды. Менің ойымша ол өте сәтті өтті. Барлық халықаралық талаптар сақталды. Әлемнен бірер ақпарат. Израильде сот реформасына қарсы шерулер тыйылмай тұр. Премьер-министр Биньямин Нетаньяху сот белгі тармақтарына өзгеріс енгізу жоспарын кейінге қалдыруға мәжбүр болды. Бұған қарамастан демонстранттар Тель-Авив көшелерінен тарқаған жоқ. Бұл жолы олар ұлттық қауіпсіздік министрлігі жиынына жанынан ұлттық гвардия құру жоспарына наразылық білдірді. Айта кетсек, Израильдегі шерулер бірнеше аптадан бері жалғасып жатыр. Оппозиция премьер-министр ұсынған сот реформасы сот жүйесінің тәуелсіздігін шектеуге бағытталған деп есептейді. Ал Нетаньяху болса, мұны жоққа шығарып отыр.
Чилиде алғаш рет құс тұмауының адамға жұғу фактісі тіркелді. Мұны елдің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Вирус 53 жастағы ер адамнан анықталған. Қазір оның жағдайы тұрақты. Науқаспен байланысты болған адамдардың денсаулығы тексеріліп жатыр. Айта кетейік, H5N1 штамы Чилиде былтыр жабайы аңдардан табылған еді. Осыған байланысты құс етін экспорттауға уақытша тыйым салынды. Денсаулық сақтау мамандарының сөзінше, құс тұмауының адамнан адамға жұғу қаупі төмен. Дегенмен вакцина жасаушылар бұл індетке қарсы екпе дайындап жатыр. Перудің солтүстік бөлігінде бірнеше күн бойы нөсер жауын жауды. Өзендер арнасынан асып, үйлерді су басқан. Табиғи апаттан инфрақұрылымға айтарлықтай зақым келді. Мектептерді де су шайған. Жаңбырлы маусым басталғалы бері елде 60-тан аса адам көз жұмды. Ал Канаданың Торонто қаласында көктемнің жайма шуақ күнінде қар жауып боран соқты. Жылдың бұл маусымында дәл мұндай ауа райы бұл елде сирек болады. Синоптик мамандар түні бойы қар жауып, аяз бен жел күшейетінін ескертіп отыр. Елгуралай, Елордадағы ұлттық академиялық кітапханада жазушы сатирик қоғам қайраткері Көпен Әмірбектің Көпен келе жатыр атты 5 томдық шығармалар жинағының тұсаукесері өтті. Шараға марқұмның үзеңгілес достары, әріптестері мен басқа да белгілі қоғам қайраткерлері. Ақын жазушылар қатысты. 500 дана мен басылып шыққан томдының бірінші томында сатира жанрындағы дүниелер топтастырылған. Екінші томы Көпен Әмірбектің әр жылдардағы сұхбаттарына құралған. Ал үшінші, төртінші томында жол жөнекей атаумен қаламгердің жазған шығармалары. Бесінші том фото альбом болып жинақталған. Көпекенің шығармашылығына келетін болсақ, ол мектепте жүргенде бастады. Енді мен туған інісі ретінде айтайын, шынында да сол ағамызға қарап, ағамыздың жазғандарын оқып отырып, өзімді де сол сатира саласына бет бұрдым. Бүгін 5 томдық кітабын таныстырылым болып отыр. Өз көз тірісінде көріп кетті. Жүйелі жұмыс жасады. Өзі ауырын құрап жүргенмен, шынын айтқан кезде денсау адамның өзі дәл бұндай еңбек жасай алмайды. Мәскеуде қазақ жастар арасында шахматтан турнир өтті. Оған Қазақстаннан келіп оқып жүрген студенттер, сонымен бірге Омбы, Астрахань, Волгоград қазақтары қатысты. Ресей астанасында мұндай шараларды ай сайын өткізу көзделіп отыр. Бүгінде көрші елде 70 мыңға жуық қазақстандық студент білім алып жүр. Көріп тұрғандарыңыздай 40 шақты адам қатысып жатыр. Болашақта енді одан да көп болады деп ойлаймыз. Өздеріңіз білесіздер, Мәскеуде өте көп қазақтар. Студенттер, магистранттар, Қазақстаннан келген жұмыс жасайтын адамдар. Солар үшін біз соңғы 2 жылда көптеген мероприятиялар, шаралар жасаймыз. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды біздің телеграм арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз.